Assalamualaikum қазақ елі. Бүгін 2023 жылдың шілде айының 20-сы. Кеше автобусқа мініп едім. Іле-шала менің соңымнан бір жас бала, мүмкін 20-21 жастағы шығар, қос автобусқа бірге мінді. Үстінде бір арнаулы киім бар, онда бір жазулар бар, бір ұйымның аттары. Сосын қолында бір коробка бар, пластмас коробка. Және бір баланың сүреті бар, және сол сүреттің астында бір жазбалар бар. Бірақтан кейін барып түсіндім, бұл бала сол қолындағы жаңағы сүреті бар бала үшін халықтан көмек сұрап жүр екен. Бір ауыратын бала, сол ауыратын баланың еміне ақша керек деп түсіндірді, сосын кім қанша көмек салады, көмектесіңіздер деп жаңағы коробкасын әркімге ұсынып, біреулер тиын-тебен беріп жатты ұсақ тиын. Иә, сонымен белгілі бір жерге жеткен кезде автобустан түсіп қалды. Бұл жағдай бірінші рет емес. Мен үнемі автобусқа мінген сайын немесе бір жас қыздар сол 20 мен 22-нің арасындағы мінеді, тап сондай соған ұқсаған жаңағы біреулердің еміне керек деп ақша жинап жүреді. Иә, мен бұл жас балаларды кінәламаймын. Мүмкін олар шыныменен де таза ниетпенен біреуге көмектессек деп жүрген шығар. Бірақ бұның артында не жатыр? Бұның артында біздің жап-жас балаларды елден қайыр сұрауға баулып жатыр. Біз қазақ деген халық ешқашанда жаңағы бізде қалыптасқан сөз бар ғой, жесірін жылатпаған, жетімін қаңғыртпаған деп. Қазақ халқы негізі өзінің, әркім өзінің әулетіндегі сондай қиыншылыққа душар болған адамдарға өздері жауапты болып, ешқашан қайыр сұратуға жібермеген. Егер де бір ауылдан, бір рулы елден, бір әулеттен сондай біреу қайыр сұрайтын жағдайға түсетін болса, онда сол рудың, сол әулеттің бетіне шіркеу болған. Яғни басқа рулар оларға сендер өз жақындарыңа қарамадыңдар деп сын көзбен қарайтын болған. Сондықтан ондай жағдайға қалмас үшін біздің қазақ әркім өзінің руындағы, өзінің әулетіндегі адамдарды, қиындыққа душар болған адамдарды сол ру болып, әулет болып қарағанда ондай қайыр сұрайтын жағдайға жібермеген. Сол себепті біздің қазақ халқының бойына қайыр сұрамайтын әдет қалыптасқан. Ал енді осы қайыр сұрау әдеті қашаннан бастап бізге сіңе бастады? Біз қалай тәуелсіз болдық, солай қайыршы көбейді, қайыр сұраушылар көбейді. Ал Қытайда, біз туып өскен жерде Шығыс Түркістанда қазақтан қайыр сұрайтын адамды көрмей өстік. Яғни қайыр сұрайтын адам болған жоқ. Оның себебі Қытайдағы қазақтардың барлығының жағдайы керемет жақсы болды демеймін, бірақ сол жаңағы әркім өзінің әулетінің немесе өзінің руласын қаңғыртып жібермейтін, қайыр сұрайтын жағдайға қалдырмайтын. Ал осы Қазақстанда кеңес одағы кезінде де ондай қайыр сұрау көп болмаған. Қайыр сұрау осы 90 жылдың ортасынан басталды. Енді дәл қазір біздің өрімде жастарымыз әлі оқу бітірмеген немесе енді ғана колледж бітірген ұлдарымызды, қыздарымызды басқаларға көмектесесің деген бүркеншікпенен көшеге басқалардан қайыр сұрауға әдеттендіріп жатыр. Яғни біздің жастарымыздың рухын жаныштап, біздің жастарымыздың намысын өлтіріп жатыр. Бұл жастар қазір жақсы ниетпен біреуге көмектесіп жүрміз деп ойлайды. Сөйтіп жүргенменен, егер де Құдай бетін арқысын күндердің күні, егер де өз бастарына бір жағдай тола қалатын болса, бұлар көшеге шығып қайыр сұрауға дайын болады. Сондықтан бұны мен бір жоспармен істелініп отырған жағдай деп есептеймін. Себебі олар не үшін көшеге шығып қайыр сұрау керек басқалар үшін? Иә, мемлекетімізде қиналып жатқан, емделе алмай жатқан, не болмаса басқа себептерменен
үлкен қарызға кіріп кеткен, қарыздар болып қалған адамдар, түрлі-түрлі қиындықтағы адамдар бар. Әсіресе мына емделе алмай жатқан адамдар үшін еміне көмек сұрау. Әлеуметтік желіні ашып қалсаң да, емделе алмай жатырмыз, емге көмектесіңіздер деген көз сүрінеді. Қай бетті ашсаң да, қайсы мейлі Facebook-қа кір, мейлі қайсысына кір, әлеуметтік желіде толған, халықтан көмек сұраған жаңағы еміне көмек сұраған адамдар. Иә, қиындыққа душар болған, емге ақшаға, ақша ем үшін ақшаға зәру болып отырған адамдар қоғам болған соң болады. Бірақ та бұл жердегі қитұрқылық сол қиындыққа қалған, әсіресе еміне ақша таба алмай отырған адамдар халықтан көмек сұрау керек па? Жоқ. Біздің мемлекет ретінде сол қиналған адамдарға көмектесу керек. Солардың тегін емделуіне жағдай жасау керек. Ал енді біздің мемлекетте емделе алмайтын аурулар болатын болса, олардың шетелге шығып емделуіне де бюджеттен ақша бөлу керек. Мемлекет біздің халқымызға солай көмектесу керек. Ал енді өздері қиналып отырған, өздері әрең күнін көріп отырған халық қайтып басқаларға көмектеседі. Біздің халқымыздың жағдайы, экономикалық жағдайы өте қиын жағдайда. Ол бір. Екінші, бір емес, екі емес, әлеуметтік желі толған сондай жағдай, толған бір-бірінен көмек сұраған халық қайсы біріне көмектеседі? Бұл мемлекеттің міндеті. Біздің азаматтарды жаңағы тегін емдеу, немесе шетелге барып емдеуге бюджеттен ақша бөлу біздің мемлекетіміздің міндеті. Бұл жаңағы не үшін біздің жастарымызды әлі жарқырап тұрған жастарды не үшін біз қайшылыққа қарай баулуымыз керек? Не үшін ол басқалар үшін сол жастар көшеге шығып көрінгеннен ақша сұрау керек? Естіп жатамыз да, кейбіреулер үндемейді. Мен де үндеген жоқпын. Бірақ кейбіреулер айтып жатты. Неменеге ақша сұрап жүрсіңдер? Не үшін сұрап жүрсіңдер? Сендер мүмкін алаяқ шығарсыңдар деп олар да өз сұрақтың астына алып жатты. Әуелі оларға түрлі-түрлі ауыр сөздер айтып жатты. Иә, тағы айтамын. Ол жастар мүмкін шыныменен де біреуге көмектескісі келіп жүрген шығар. Бірақ сол жастарға бағыт-бағдар көрсетіп отырған адамдардың қитұрқы бір жоспарлары болуы әбден мүмкін. Яғни біздің халқымызды қайыр сұрауға, қайыршылыққа үйретіп жатыр. Сол арқылы кез келген кезде көшеге отыра қап қайыр сұрауға дайындап жатыр. Мен солай деп түсінемін. Әйтпесе не үшін жаңағы әрбір автобусқа міне қалсаң, жаңағы бір жас бала немесе жас қыз міне қалады дағы, міне мынау үшін көмектесіңдерші деп қайыр сұрай бастайды. Мен осы жастарды қазір тек қана түрі ғана қазақ болып тұрғаны болмаса, жаңағы әрбір автобусқа мінгенде әрбір автобуста жаңағы бір басқа ұлттар болады ғой, атын айтпай ақ қояйын, арнаулы қайыршылықты, қайыр сұрауды кәсіп еткен басқа ұлттар болады ғой, соларда түк те айырмашылығы жоқ деп қараймын. Не үшін біздің осы тәуелсіз мемлекеті бар, осынша байлыққа ие халық қайыр сұрап күн көру керек, немесе бір-бірі үшін қайыр сұрау керек? Бұның барлығы жаңағы жоғары жақта отырған кейбір жаңағы сұмырайлардың әдейі біздің халықты осындай жағдайға итермелеп қайыршылық деңгейге түсіруге дайындап жатыр. Қайыршылық деңгейге түстік онсыз да, бірақ сол қайыршылықтан, қайыр сұраудан намыстанбайтын жастарды тәрбиелеп жатыр. Бұл өте қауіпті. Біздің жастарымыз не үшін олай болу керек? Біздің жастарымыздың рухы биік болу керек. Біз жастарымыз өзінің адал еңбегіменен, біліміменен күн көретін болу керек. Ал басқаларға көмектессе де өзінің жаңағы білімімен, өзінің қаражатымен көмектесе алатын, басқаларға сондай өзінің жәрдемін тигізе алатындай болу керек. Ал біреуден қайыр сұрап барып біреуге көмектесу ол шығар жол емес. Қайта біздің халқымыздың рухы жаншытылады. Келешек осы мемлекетке ие болатын жастарымыз рухсыз, намыссыз болып өседі. Сондықтан меніңше осыған тыйым салу керек. Осыны ұйымдастырып отырған ұйымдардың жұмысына тыйым салу керек. Сол егер де жәрдемдескісі, көмектескісі болса, сол жастарды ұйымдастырып отырған сол ұйымдар өздері қаражат тауып басқа жақтан сол ауырып жатқан адамдарға көмектессін. Бірақ біздің жастарымызды бұндай адамның намысын келтіретін немесе
осы жастарымыздың өзінің де бедеріне нұқсан жеткізетін, біздің келешек жастарымыздың өр рухын төмендететін, құлдыққа бейімдейтін бұндай әрекеттерді тоқтатсын. Бұл жақсылық апармайды. Біздің жастарымызға бұл жақсы бір жол нұсқай алмайды бұны менен. Сондықтан мен осы жастарды қайыршылыққа жіберіп отырған адамдарды жаңағы қайыршылықты кәсіп еткен ұлттардың ішінде барондары басқаларды жіберіп қойып, өзі сол ақша жинап отырады дейді, сол сияқтыларға ұқсатамын. Сендер түкті де біреуге көмектесу үшін істеп жатқан жоқ сияқтысыңдар. Сендердің мақсаттарың біздің жастарымыздың рухын жаныштау, яғни келешектегі қайыршы болуға дайындау сияқты болып көрініп отырмаған. Сондықтан осы видеоны арнаулы айтып отырмын. Ал қиындыққа ұшыраған адамдарға мемлекет көмектесу керек. Жаңағы өзі қиындықта отырған халықтан көмек жинау емес. Немесе ұйым болсаңыздар, ұйым ретінде талап етіңіздер. Сол ауырған адамға мемлекет жағынан, бюджет жағынан көмектессін. Ал енді біздің жастарымызды ондай болмайтын жұмыстарға салмаңыздар. Менің аты-жөнім Бекзат Мақсұтханұлы. Жақсы, аман болыңыздар.